Бөрлі ауданында бұқаралы спортты дамыту, оқушыларды спортты сергетуге баулу мақсатында көптеген шаралар ұйымдастырылуда. Өңірде спорттық алаңдар салынып, әлемдік стандартқа сай жасақталған дене шынықтыру сауықтыру кешені бой көтерді. Жарқын іс жас спортшыларды жаңа жетістіктерге жетеледі. Жуырда бөрлік спортшылар Қостанай қаласында өткен ел чемпионатынан жеңіспен оралды. 9 жасар Альбина Мусеева бүгін жарқын женісімен туған туыстарын, достарын қуантты. Мойна таққан медалі қиын жаттығулар мен төгілген тердің арқасында келді. Альбинаның ел біріншілігі бұл алғаш жүлдесі емес. Жас спортшы бұған дейін Астана қаласында өткен республикалық жарыста жүлделі 3-ші орынды қанжығасына байлап келді. Арман Асқақ Альбина таеквондоның қара белбеуін тақса мекен дейді. Кішкене қобалжыдым. Кішкене қорықтым. Бірақ бүкіл күшімдегі тренировкалардағы үйренген нәрселерімді жинап, бірінші бойды жеңдім. Альбина бүгінде Сұңқар спорт клубында жаттығу жасайды. Жас жеткіншектері спортқа баулыған клуб шәкірттері талай додаларды бағындырып келді. Мәселен, Қостанай қаласында өткен аталмыш чемпионатта Альбинадан өзге 15 спортшы татамиде өз мықтылығын дәлелдеді. Қызымыз Астанадан, Қазақстан чемпионатынан орын алып келіп жатыр, жүлде орын. Қызым дейтін осы тэквондоға қаңтар айынан бастап қатысады, 9 жасынан бастап. Яғни бұл дейтін балдардың жетістігі, бүгін ата-ананың қуанышы, барлығы жаттықтырушылардың арқасы деп айтамын. Айтады ғой, баласы атқа шапса, ата-анасы үйге тақымын қысады деп, сондай жағдайда отырып, бүгін балдарымыз міне орын алып, жетістікке жетіп, қуанышымыз қойнымызға сыймай, өздеріңізбен бөлісіп отыр. 5 пен 12 жас аралығындағы 700-ге жуық спортшы қатысқан чемпионат жоғарғы дәрежеде ұйымдастырылған. Екеуі алтын медаль, төртеуі қола медаль алды. Біздің балдар өте керемет жетістік көрсетті. Біздер мақтан тұтамыз өзіміз балдарымызды. Сондықтан аталған жарыс балғын саңлақтардың жетілуіне, тәжірибесінің толысуына ықпалы зор.